Өнер, білім бар жұрттар тастан сарай салғызды айшылық алыс жерлерден. Көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Аты жоқ құр арбаны 1000 шақырым жерлерге күн жарымда барғызды. Адамды құстай ұшырды, мал істейтін жұмысты отпен суға түсірді, отынсыз тамақ пісірді, сусыздан сусын ішірді. Теңізде жүзді балықтай, дүниені кезді жалықпай. Білгендерге осылар бәрі дағы анықтай, білмегенге танықтай. Бізде бекер жатпалық осыларға таныспай. Ат өтері білінбес бәйгеге түсіп жарыспай, желкілдеп шыққан көк шөптей қатарың кетті-ау алысқай. Ұмтылыңыз қалыспай. Біз надан болып өсірдік иектегі сақалды, өнер жігіт көркі деп ескермедік мақалды. Біз болмасақ, сіз барсыз. Үміт еткен достарым, сіздерге бердім батамды.